Жалған ақпарат таратқан блогерлер енді 103.500 теңгеден 345.000 теңгеге дейін айыппұл төлейді. Оның мөлшері айлық есептік көрсеткішке қарай өзгеріп отырады. Ғаламтордағы әрекетін бір жылда қайталаса, екесе айыппұл арқалайды. Арқа көнбесе 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Президент кеше қол қойған онлайн платформалар және онлайн жарнама туралы заңның негізгі тетіктерін Дарын Сағитов тарқатады. Заңның мақсаты ең алдымен адам құқығын қорғау. Ресми деректерге сүйенсек, өткен жылы интернетте жалған ақпарат таратуға қатысты 5.500-нан астам іс тіркелген. Енді ғаламторда еркінсінгендерді ешкім маңдайынан сипамайды. Тиісті заңды парламент мақұлдады. Президент қол қойды. Парламенттің мүшелері, мәжіліс мүшелері осы онлайн платформа жөніндегі заңды жасаған кезде ең бірінші осы Европа елдерінің, сонымен бірге Америка құрама штаттарының осы әлеуметтік желіні реттеу жөніндегі практикасына сүйенді. Қазір әлеуметтік желінің ішінде жарнама болады, әлеуметтік желінің ішінде көптеген азаматтар өздерінің курстарын өткізеді. Сондай бір қатынасқа түсетін болса, онда салық төлеу керек. Бұл мемлекеттік реттеу. Пайдаланушылар өз парақшаларында жариялайтын жарнаманы таңбалауға міндетті. Жалған ақпарат таратқан блогерлер жазадан құтылмайды. Бұл ретте олар табысына қарай үш топқа бөлінеді. Шағын кәсіпкерлік болса, 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Орта кәсіпкерлік 50, ірі бизнеске жатса 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл арқалайды. Бір жыл ішінде әрекеті қайталанса, шағын кәсіпкерліктің өкілі 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Қалғандардікі екі еселенеді. Құқық бұзушылыққа тосқауыл болмаса, блогер немесе инфлюенсер 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Блогерден бөлек қарапайым қолданушы қоғамдық тәртіпті, азаматтардың заңмен қорғалатын мүдделерін бұзуға алып келетін жалған ақпарат жарияласа, оған 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Әрекеті қайталанса, айыппұл екі есе артады. Бұл заң бір белгілі бір әлеуметтік желілерді бұғаттауға, кейбір адамдарды бір қудалауға ол мақсатта қабылданған заң емес. Кез келген азамат өзінің артында күшті мемлекет тұрғанын сезу керек. Кез келген азамат өзі бір жалған ақпарат тарату арқылы соның жаңағы салдарынан екінші бір қиыншылықтар тумауына жауапкершілігі болу керек. Әлеуметтік желіні реттейтін құжаттар Германия, Испания, Франция секілді өркениетті елдерде бұрыннан бар. Еуроодақтағы заңнамалардың негізгі қағидаты күнделікті өмірдегі талаптар онлайн өмірде де сақталуы тиіс. Бізде қабылданған құжат та осыны ұстанады. Кейін кезде байқап отырмыз, әркім ойына келгенін жатып жаза береді. Бұл қоғамның алға дамуына кедергісін келтіреді. Сөз құдіреті арқылы елді көркейтуге болады. Не, ағылшын мен Франция қандай мемлекет? Мына қазіргі онлайн платформа біздегі үлкен өзгерістерді бастайды деп отырмын да, әркім өз сөзіне жауап беріп, өз сөзімен жұмыс істеу керек. Енді Google, Facebook, TikTok секілді ірі әлеуметтік желілерінде қазақ тілінің қолдану аясын кеңейтуге де басымдық беріледі. Мамандар елде әрі онлайн платформалардың өкілдіктерін ашуда проблема болмайды деп отыр. Оның үстіне фейк аккаунттармен де күрес күшейтіледі. Дарын Сағитов, Жасұлан Жақсай, Еркінжан Керімжан, Бауыржан Бірлібай, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.